Сәлем, достар! Бүгін сіздермен аш қарынға лимон қосылған су ішсек, қандай пайдалы болатынын айтамыз. Ең алдымен, артық салмақпен күреседі. Лимон шырынының құрамында пектин бар. Ол денеге артық сезіммен күресуге көмектеседі, қандағы қант диабетін қалыпқа келтіруге көмек береді, иммундық жүйені нығайтады. Лимон С витамині мен калийге бай. Ол ми мен жүйке жүйесін ынталандырады, қан қысымын реттейді. Лимон қышқылының құрамына байланысты лимон қосылған су ас қорытуды жақсартады. Бауыр басқа тағамдарға қарағанда лимон, лайм суынан көбірек ферменттер шығарады. Теріні тазартады. Лимон құрамындағы С витамині теріні ағзаның ішінен жасартып, сол арқылы жақсартады. Бір стакан лимон қосылған су – бұл бүкіл дегидрациямен күресу. Таңертең барлық жүйелер дұрыс жұмыс істей бастайды. Лимон – күшті антиоксидант. Лимон қосылған су қалыпты метаболизм үшін қажет. Сіздермен болған мен, Мадина. Каналға жазылып, лайк басып кетіңіздер.